Арма құрметті көрермен, ұлттық арнада Агро Қазақстан бағдарламасы, еліміздің ауыл шаруашылығы саласы ұдайы назарымызда. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін көретіндеріңіз. Агро сақтандыру, өтемақы алу жеңілдеді. Игерілмеген жердің иесі өзгереді. Сыбағаның шарты өзгерді. Сандық технология түсімді арттырудың ең тиімді жолы. Бақшадан зауытқа, зауыттан нарыққа. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. 3 жылдан соң, әр кетсе 5 жылдан кейін райын алып соғатын қуаңшылықтан диқандар үнемі зардап шегіп келеді. Алайда бұл қиындықтан шығатын бір жол бар. Ол агросақтандыру жүйесі. Егіс алқаптарын сақтандыру шарттары биыл біршама өзгерді. Енді шаруалар алысқа сабылмайды. Құжаттарын веб-портал арқылы рәсімдесе, өтемақы алудың еш қиындығы жоқ. Жыл сайын агросектордың талай субъектісі табиғи апаттан зардап шегеді. Сол себепті бүгінде сақтандыру шаруашылық жүргізудің өркениетті, заман талабына сай әрі тиімді жүйесі. Әсіресе еліміздің құбылмалы табиғи климаттық жағдайындағы егін шаруашылығында бұл ерекше маңызды. Осыған орай 2004 жылы өсімдік шаруашылығындағы міндетті сақтандыру туралы заң қабылданған. Құжат бойынша дәнді және майлы дақылдар, қант қызылшасы мен мақта еккен диқандар егіс алқабын сақтандыруға міндетті. Дәнді дақылдардың сақтандыру төлемі 3 топқа бөлініп, облыста әртүрлі тариф белгіленген. Қазақстанда әр 3-5 жыл сайын қуаңшылық болатындықтан пилоттық жоба қолға алынған. Жаңа жүйе бойынша бүкіл егістікті емес жекелеген танапты ғана сақтандыруға болады. Енді шаруалар ешқайда бармай-ақ веб-портал арқылы құжаттарды рәсімдеп, тиісті өтемақысын ала алады. Бұл үшін басты талап егістік алқапты электронды картаға енгізу қажет. Сақтандыру келісімі 15 мамырдан 15 тамызға дейін жарамды. Индексті сақтандыру міндетті түрде өнім алуға мүмкіндік береді, әрі сақтандыру өтемақысы да беріледі. Құрғақшылықтан сақтандыру полисінің әр гектары 1300 теңге. Егер ылғал тиісті нормадан кем болса, шаруаға өтемақы алу үшін арнайы комиссияның шешімі қажет емес. Электронды жүйе 15 мамыр, 15 тамыз аралығындағы топырақтағы ылғал тапшылығын өзі есептеп шығаратты, бірден автоматты түрде әр гектарына 7800 теңге өтемақы тағайындайды. Тіпті фермер қуаңшылықтан зардап шеккен алқаптан аз өнім алса да өтемақы мөлшері азаймайды. Индексті сақтандыру ұзақ мерзімді жоспар. Бұл Қазақстанның климаттық ерекшелігіне байланысты туындайтын қауіп-қатердің алдын алып, егін саласын әлеуетті инвесторлар үшін тартымды етеді. Бұған қоса электронды нұсқаға негізделген бұл жоба цифрлық Қазақстан бағдарламасымен үндеседі. Елігіндегі жерді игермей қараусыз қалдырғандарға тықыр таянды. Бір Жамбыл облысының өзінде биыл игерілмеген 12 мың гектар жер қайтарылған. Оның жартысы өңделіп, келесі жылы егін егуге әзірленіп жатыр. Мұндай жұмыстар алдағы уақытта да жалғаса береді. Сондай-ақ аймақта ауыл шаруашылығы жерлерін пайдалану картасы да дайындалу үстінде. Жамбыл облысы ауыл шаруашылығын дамытуға ең қолайлы аймақтардың бірі. Өңірде мал шаруашылығы да, егін шаруашылығы да бар. Бірақ облыс өз мүмкіндігін толық пайдалана алмай келеді. Себебі игерілмей бос жатқан жер көп. Өңірімізде жалпы 4 миллион гектар жерге жуық жалпы ауыл шаруашылық жерлері бар. Оның қазіргі уақытта қолданыстағы егістік алқабын айтатын болсақ 750 мың гектар жуық. Қолданып жатқан, күнделікті өнделіп жатқан жерлер. Одан кейін жаңағы жайылым жерлерді айтатын болсақ, 3 миллион 300 000-ге дейін деді сол жайылым жерлер бар. Бірақ ол түгелімен жаңағы қазіргі уақытта қолданылмай жатыр. Бұны да анализін біз қазір жасадық. Сараптама нәтижесінде 90-шы жылдары игерілген ауыл шаруашылығы жерлерінің 900 мың гектарға жеткені, қазір соның үлкен бөлігі мүлде қараусыз қалғаны анықталған. Әрбір аудан, әрбір ауыл округ бойынша анализ жүргізе келе, біздің жер басқармасы бөлімі облыс әкімдігімен бірге
олар біз бірге жаңа аудандармен 175 мың гектарды қайтаруға толық мүмкіндік бар екеніне қол жеткіздік. 175 мың гектар жерді қайтару алдағы 5 жылдың шаруасы. Биыл әкімдік 12 мың гектар жерді қайтаруға кірісіпті. Қазір жартысы қайтарылып, бұл жерлерге келесі жылы егін егуге дайындық жүріп жатыр. Суармалы жерлер бойынша бізде облысымыз бойынша 180 мың гектар жер суармалы алқап болып есептеледі, бірақ жартысына теңі қазіргі уақытта суармалы жер ретінде қолданылмайды. Облыстағы тәлімдік жерлерге тек арпа мен бидай ғана егіледі. Өңір негізінен қант қызылшасын өсіруге бейімделген. Ал қызылша суды көп қажет ететін дақыл. Майлы дақылдар мен дәндік жүгерінің, көгініс, бақша алқаптарының көлемін арттыру жоспарланған. Бұл мақсат орындалу үшін игерусіз қалған 90 мың гектар суармалы жер қайтарылуы керек. Содан кейін су арналарын тазалап, тоған каналдарды қалпына келтіру қажет. 600 миллион теңге бөлініп, сонда мехотряд қазір құрылып жатыр, ол жерге экскаватор, басқа да канал жөндейтін техникалар сатып алып жасайын деп жатырмыз. Бұған қоса өңірде ылғал үнемдеу мен тамшылатып суару алқаптарын кеңейтуге көп көңіл бөлінеді. Алдағы 5 жылда ондай алқаптар көлемін 2 есеге ұлғайту көзделген. Әсіресе Шу өзенінің бойы мен өзге де су көздері маңындағы жерлерді барынша тиімді пайдалану үшін жаңа технологияларды қолдану қажет. Именно при капельке тамшылатып суару жүйесінде тыңайтқыш сумен бірге өсімдіктің түбіне барады. Бұл минерал тыңайтқыш ресурстарын үнемдеуге мүмкіндік береді. Фермер 160 гектар алқапқа қант қызылшасымен жүгері егеді. Оның егіс алқаптары тек тамшылатып суару жүйесімен суарылады. Соның арқасында былтыр өнім көлемі 2 есеге артқан. Это у нас поливная карта. Мұнда егіс алқаптары көрсетілген. Барлығы тепе-тең бөліктерге бөлінген. Ал мына жердегі құбырдағы қысым деңгейі ескерілген. Қант қызылша егілген 83 гектар жерде 5 суару картасы бар. Сумен тыңайтқыш осыған байланысты бөлеміз. 3 гектаров 5 поливных карт. Жуық арада облыстың ауыл шаруашылығы бағытындағы жерлерді пайдалану картасы дайын болады. Оған қоса бос жатқан жерлер туралы мәліметтер берілетін геопортал іске қосылмақ. Бұл шаралар өнім көлемін арттырып, агроөнеркәсіп кешенін жаңа деңгейге көтеруге мүмкіндік береді. Тұқым әзірлеу жұмыстарын жетілдіру, өсімдік шаруашылығы саласын диверсификациялау тәрізді мәселелерді шешуде оңтайландырылған егіс картасы көп көмегін тигізуі мүмкін. 2012 жылдан бастап қолданысқа енген сыбаға бағдарламасы ауыл шаруашылығы саласына серпін әкелді. 2012-2015 жылдардың аралығының өзінде бұл бағдарламаға үкіметтен 28 миллиард теңге қаржы бөлінген екен. Сыбағаның шарттары біршама өзгергенімен негізгі мақсаты сол қалпы. Мемлекеттен қолдау тапқан шаруалар ірі қара санын көбейтуге, мал басын асылдандыруға күш салып жатыр. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының тиімді бағыттарының бірі сыбаға бағдарламасы. Бағдарлама бойынша фермерлер етті ірі қара тұқымын көбейту мақсатында шетелден асыл тұқымды ұрғашы құнажындар сатып алуы тиіс. Сыбаға бағдарлама бойынша 2018 жылы ауыл шаруашылығы қолдау қорына 1 миллиард теңге қаржы көлемінде бөлініп отыр. Соның ішінде қазіргі таңда 669 миллион теңгесі игеріліп, 49 шаруа қожалыққа несие беріліп отыр. Соның ішінде айта кетсек, 422 миллион ірі қара малын шаруашылығын дамыту үшін берілді, 247 миллион қой шаруашылығына беріліп отыр. Арғымақ шаруа қожалығы Батыс Қазақстан облысының Тасқала ауданында орналасқан. Қожалық мал азықтық және дәнді дақылдар өсіреді. Сондай-ақ мал санын көбейтуге де ынталы. Сол себепті қожалық иесі сыбаға бағдарламасына үлкен құлшыныспен атсалысып отыр. Біздің климатқа, жерімізге әбден бейімделген қазақтың ақбас тұқымды сиырын таңдап отырмыз. Келіссөздер жүргізіп қойдық. Ертең 65 құнажынды карантинге қою үшін жол жүреміз. Бір айдан соң оларды әкелеміз деп ойлаймын. Бұл несие бізге өте тиімді. 4%-мен 15 жыл қалдық. 2 жыл каникул тағы бар. Жылына 2 рет төлем жасаймыз. Біз үшін өте ыңғайлы. Бір қызығы, фермер бұған дейін мемлекеттік қызметте жұмыс істеген екен.
7 жыл әкімдікке қызмет істеп, сосын қалалық мәслихаттың депутаты болған. Алайда экс-депутат қаланың қарбаласын ауылдың мамыражай тұрмысына ауыстыруды жөн санапты. 2 жыл бұрын қожалық ашып, көлемі бірдей 2 қора соққан. Қазір жылқы саны 100-ге, қой саны 1000-ға жетті. Енді сыбағамен асыл тұқымды сиыр алуға бел буған кәсіпкер тағы да қосымша несие алуға бейіл. Думаю, что этот кредит не последний. Бұл соңғы несие деп ойламаймын. Уақытпен бірге дамимыз. Менің арманым өндірістен өңдеуге дейін, яғни өнім толық өткізгенге дейін тізбек құру. Қазір біз қалада сауда үйін салып жатырмыз. Атауы біздің шаруашылық маттас болады. Арғымақ сауда үйі деп атаймыз. Ол жерде ет бөлімін ашамызда қой еті, жылқы еті, сиыр етін сатамыз. Бұған қоса шағын шұжық цех секілді жылқы етін ұстайтын, қақтайтын өндіріс ашқым келеді. Мақсатымыз белгілі. Оған жыл өткен сайын ақырындап жақындай береміз. Агробизнесте сенімді инвестициялық одақ тапқан фермер биыл су жаңа трактор алған екен. Алайда мыңғырған малдың қыстық жем шөбін жинауға жалғыз техника жеткіліксіз. Бұл үшін кәсіпкер тағы да ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының көмегіне жүгінбек. Шаруа осы саладағы қиындықтарды да жасырмады. Государство обратило внимание, что вот мемлекет тек мал сатып алу емес, қоражай салуға да көңіл бөлсе ғой. Біз қора қопсыға көп қаржы жұмсадық. Мысалы, 60-та 18 метрлік қораға 18 миллион теңге кетті. Бұған субсидия беріліп, құрылыс шығының бір бөлігі өтелсе деп ойлаймыз. Субсидия техникаға, суға беріледі, ал қораның құрылысына жоқ. Үлкен базға өз қалтаңнан қаржы шығару ауырлау тиеді. Субсидируется. Әзірше бұл қожалықта 5 адам жұмыс істеп жүр. Алдағы уақытта жұмыс орны тағы 2 адамға көбеймек. Айтпақшы, кәсіпкер сол 2 жұмысшыға арнап үй салып қойыпты. Фермердің жоспары көп. Қытай мен Ресей сынды көршілерде сиыр мен қой етінің импорты жыл санап өсіп келеді. Яғни мал басы өсіп, сапа артса, ет экспортының көкжиегі кеңейері анық. Бұған мүмкіндік те жоқ емес. Қазақстан жайылым жердің аумағы бойынша әлемдегі алғашқы 5-тікке кіреді. Алайда қазір сол ұлан ғайыр алқаптың 12 миллион гектары ғана кәдеге асып отыр. Ғалымдардың есебінше, еліміздегі егіс алқаптарының 93% ауа райына тәуелді аймақтарда орналасқан. Демек, егістің түсімі жауын-шашын мөлшеріне тікелей байланысты. Алайда бұл қиындықтан шығатын жалғыз жол бар. Ол сандық технология. Тілшіміз ауыл шаруашылығын цифрландыру пилоттық жобасына қатысқан серіктестіктің бүгінгі тыныс тіршілігімен танысып қайтқан еді. Қарағанды облысындағы 40 мың гектар жері бар шаруашылық осы өңірде алғашқылардың бірі болып, ауыл шаруашылығын цифрландыру пилоттық жобасына қатысып отыр. Шаруашылыққа қарасты егіс алқабының 27342 гектарына бидай, 6280 гектарына ноқат, 2300 гектарына мақсары, 3178 гектарына арпа және 500 гектарына сұлы, ал 400 гектарына картоп егілген. Аграрлық институтпен бірігіп ауыл шаруашылығын цифрландыру жобасына қатысып жатырмыз. Осы бағдарлама аясында биыл 3-ші жыл картоп ектік. 500 гектар жерге астық айдадық. Көктемде тиісті агротехникалық іс-шараларды толық жасадық. Нәтижесін күзде көреміз. На картофеле уже 3 года занимаемся. Мамандардың айтуынша, сандық технология тыңайтқыштар мен жанар-жағармайды үнемдеуге және еңбек күшін азайтуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, топырақтың құнары артып, өнім еселенеді. Шығын 25%-ға дейін азаяды. Сандық технологияға өткен 500 гектар егіс алқабы ғалымдардың бақылауында. Олар тұқым себілген күннен бастап, астықты жинап алғанға дейін мониторинг жүргізеді. Мы сейчас делаем разметку полей. Біз алқаптарды белгілеп, оны GPS-қа енгізіп жатырмыз. GPS-тан алынған мәліметтер компьютерге түседі. Дрондар біз белгілеген нүктелерді суретке түсіреді. Осы суреттен алқапта қандай зиянкестер мен аурулар бар екенін анықтай аламыз. Одан соң сол алқаптың әр қарайғы жағдайына мониторинг жасалады. Ғалымдардың айтуынша, біріншіден алқаптардың электронды картасы әзірленіп, нақты метеодеректер негізінде жұмысшы салуы керек. Екіншіден, фермерлерді ауыл шаруашылығын цифрландырумен, жаңа технологияларды әзірлеумен айналысатын компания өкілдерімен бірлесе оқыту керек. Үшіншіден, ауыл шаруашылығы техникаларын жаңартуға жет. Потому что біз қазір ауыл шаруашылығын цифрландырмай, өнімділікті көтере алмайтынымызды жақсы түсініп отырмыз.
Нақты егіншілікті қолданып, ауыл шаруашылығын цифрландырсақ қана көздеген мақсатымызға қол жеткіземіз. Сарапшылардың есебінше нақты егіншілік астықтың шығымын 30-дан 50%-ға дейін арттырып, техникалық ресурстардың шығынын 40%-ға дейін азайтады. Сонымен қатар жанар-жағармайды 15-20%-ға үнемдеуге мүмкіндік туады. Демек, цифрландыру ауыл шаруашылығының бәсекеге қабілеттілігін арттыру жолындағы ең негізгі бағыттардың бірі. Фермерлер қазір пилоттық жоба деңгейінде қолға алынған технологияны болашақта жаппай қолдана бастауы мүмкін. Алматы облысында 150 гектар жерге жеміс ағаштарын еккен серіктестікте жиынтер науқаны қызу жүріп жатыр. Дәл қазір бұл шаруашылықтың жұмысшылары қар өрік теруге жұмылған. Күніне 10-15 тонна жеміс теріліп, іргедегі зауытқа жеткізіледі. Онда өңдеуден өткен жемістен 25 түрлі өнім шығарылады. Оның басым бөлігі тосап пен шырын. Алматы облысының Еңбекшіқазы ауданына қарасты Қазақстан ауылындағы бұл бақта қазір науқан қызу жүріп жатыр. Жер қара күн жылыда қар өрікті шашау шығармай теріп алуға жет. Сол себепті жиын терімге 80 адам жұмылдырылған. Нәтижесі жаман емес. Бүгін терім науқанының 5-ші күні. Сливамен айланысып жатқалы биыл мына жас ағаштарға 9 жыл болды. Бұл 2 жылдан кейін аздан бере береді. Осы жерде азынаулық бір 10 гектар жер бар сливаныкі, осымен айналысып жатқан. Бұл Стенли деген сорт. Бұл тасымалға бәріне ең қолайлы, ең ыңғайлы сорт осы. Баудағы бұл ағаштардың күтімі жақсы болса, 30-35 жыл жеміс береді екен. Агротехникалық шаралар қатаң сақталса, күтімі дұрыс болса, осындай бір түп бір маусымда 70-100 грамм арасында өнім береді екен. Сонда гектарына 25-35 тонна өнім алуға болады. Мамандар айтуынша, бұл орташа көрсеткіш. Десе де бағбандардың көңілі тоқ. Былтыр 120-130 тонна өнім алса, биыл 200 тоннадан астам қар өріктермек. Өнімнің бір бөлігі бау басында, қалғаны күн суытып, баға сүкесін саудаланады. Сондықтан терім қар өрік жартылай піскен кезде басталады екен. Осы жерден хранилищеге барады, сақтау жерге барып, сол жерде барып сақталады. Бұның бір жақсылығы, холодильникте бір 2 айға дейін сақтала береді. Осы қалай қойдың, солай тұрылады. Холодильникте сатылады. Өнімдерінен өзімізге сол өнімдер жасаймыз. Компот. Өнімнің бір бөлігін өздері өңдейді. 4 жыл бұрын жеміс көкөніс өңдеу зауытын салған. Себебі 2007 жылдан бері бау-бақша егіп келген фермерлер өнімді толық сата алмай әуре сарсаңға түсетін. Шикізат күйін сату тиімсіз еді. Енді міне комбинаттағы 3 технологиялық желіден ұзын дұрғасы 30 түрлі өнім шығады. Бірінші қоюландырылған жаңағы шырын шығаратын, екінші консервіленген маринаттау шығаратын және түссіздендірілген алма шырын шығаратын 3 желі бар. Бірінші желіде біз қоюландырылған шырынның қазір табиғи шырынның өзінен 7 түрлісін шығарады. Жаңа форматтағы комбинатта өнім классикалық технология бойынша өңделеді. Мұндағы табиғи таза өнімдерге ешқандай консервант қосылмаған. Үйде әзірленген дәмнен ешбір кем емес. Сапалы өнім еліміздегі дистрибьюторлық компания арқылы ішкі нарыққа сатылады, әрі экспортқа да шығарылады. Алмадан бар экспорт, сливадан бар экспорттар. Көбінесе мына бізде өнімдерде сұраныс Россия. 100 тонна, 150 тонна. Енді сұранысты қарай қалай шығарамыз. Енді сок күйінде де сұраныстар бар. Қытайға бар сұраныстар сок күйінде, натуралдық соктарға. Компотқа сұраныс бар Қытайдікі. Алайда шетел нарығына шығу үшін өнім көлемін көбейту керек. Әйтпесе қоймадағы шикізат цехтің жылына 2 жұмыс істеуіне жетпей қалуы мүмкін. Сол себепті биыл кәсіпорын тағы 5 гектар қар өрік пен 20 гектар алма еккен. Бірақ әзірге зауыт жартылай қуатпен ғана жұмыс істеп тұр. Маринатталған линия, например, бір сменде 10 мың банкіге шейін шығаруға болады. Ал лутри желісі, ол жерде жаңа қоюландырылған шырын шығару, сағатына 5 тонна сағатына. Ал түссіздендірілген жаңағы шырын шығару желісінде, ол жерде сағатына 3 тонна. Алматы облысындағы 3 жеміс көкөніс өңдеу зауытының бірінде қазір аумағы 1000 шаршы метрлік 2 қойма бар. Яғни сапаға мән беретін зауыт енді дайын өнім сақтау барысында да қиналмайды. Демек Қазақстанда зауыттың тұтынушылары азаймасы анық.
Бүгінге осы. Бағдарламамызды Қазақстан ұлттық арнасының сайтынан да көре аласыздар. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Келесі аптада кездескенше, аман, сау болыңыздар.